Қазақ тілі пәні. Сабақтың тақырыбы: жалқы есім және жалпы есім. 92-ші сабақ. Бүгінгі сабақта жалпы есімді ажыратуды үйренесің. Алина, қара, мына суретте атам бата беріп отыр. Дана, бата дегеніміз не? Қазақ отбасындағы ерекше дәстүрдің бірі – бата беру. Бата ізгі тілек түрінде айтылады. Менің атам: «Ата сөзі дарып мол, Абылайдай алып бол, Шоқан сынды жарық бол, асыл туған Манастай, атың шықсын алашқай», – деп бата береді. Керемет, Дана, осы батадағы жалқы есімдер бар екен. Жалқы есімдер дегеніміз не? Жалқы есім – жеке заттың, құбылыстың атауы болатын сөз немесе сөз тіркесі. Жалқы есімдер бас әріппен жазылады. Адам аттары Нұрай, Нұржан, жер су аттары Алакөл, Атырау, батадағы Абылай, Шоқан, Манас – жалқы есімдер. Жалпы есімдер – заттар мен құбылысты жалпы атауы. Жалпы есімдер кіші әріппен жазылады. Мысалы, қонақтар, ата, әже, бауыр, сыйлық, тағы да басқалары. Түсінікті, көп рахмет, Алина. Дәптермен жұмыс. Дәптерге бүгінгі күнді жаз. 36-шы жаттығу, 53-ші бет. Берілген сөздердің ішінен жалқы есімдерді теріп жаз. 37-ші жаттығу, 53-ші бет. Мақалды көшіріп жаз. Мақалдағы жалпы есімдердің астын сыз. 34-ші жаттығу, 52-ші бет. Өлеңді түсініп оқы.